Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгін біз алгебра 7-ші сынып 5-те 48-ші есепті шығарамыз. Бұл жерде амалды орындау қажет. Бұл амалды орындау үшін екі өрнектің квадраттарының айырмасының формуласы, яғни а плюс б, а минус б. Бұл бізде мына формула береді: а квадрат минус б квадрат, яғни екі өрнектің квадраттарының айырмасының формуласын береді. Демек, бізде аның орнында а квадрат тұр, б-ның орнында б квадрат тұр. Тағы да аның орнында а квадрат тұр, б-ның орнында б квадрат тұр. Демек, не істейміз? Осы формулаға келтіреміз. Олай болатын болса, бізде а квадрат жақшаның сыртында квадрат, азайту б квадрат жақшаның сыртында б квадрат болады. Яғни квадраттың квадраты болатын болса, дәреженің дәрежесі болса, екеуі не істейді? Бір-біріне көбейтіледі. Сонда аның 2-2 көбейтіліп 4 дәрежесі болады, минус б-ның 2-2 көбейтіліп 4 дәрежесі болады. Сонда бізде жауап аның 4 дәрежесі, азайту б-ның 4 дәрежесі болады. Екінші, с куб минус д куб, с куб плюс д куб. Бұл да осы формулаға келеді, яғни екі өрнектің квадраттарының айырмасы. Аның орнында бізде с куб тұр, б-ның орнында д куб тұр. Демек, не істейміз? С кубтың квадраты азайту д кубтың жақшаның сыртында квадрат тең. Енді бұл бізде с-ның 3-2 өтеміз 6 дәрежесі болады, минус д-ның 3-2 өтеміз д-ның 6 дәрежесі болады. Сонда бізде с-ның 6 дәрежесі минус д-ның 6 дәрежесі болады. Үшінші, 10m квадрат минус n квадрат, 10m квадрат плюс n квадрат тең. Енді бұл бізде айнымалымен қоса коэффициент бар. Демек, не істейміз? 10m квадрат жақшаның сыртында квадраты азайту n квадрат жақшаның сыртында квадрат дейміз. Енді бұл жерде коэффициентті бөлек квадраттаймыз, дәрежені бөлек квадраттаймыз. 10-ның квадраты бізде 100 болады. m-ның квадратын квадраты m-ның 4 дәрежесі болады. Минус n-ның 4 дәрежесі. Міне осылай болады бұл. Бұл үшінші есеп. Төртінші бізде с-ның 4 дәрежесі плюс д квадрат, с-ның 4 дәрежесі минус д квадрат. Бұл да не істейді? С-ның 4 дәрежесі жақшаның сыртында квадрат, минус д квадрат жақшаның сыртында квадрат болады. Сонда с-ның 8 дәрежесі азайту д-ның 4 дәрежесі болады. Бесінші бізде 5х квадрат қосу 2y куб, 2y куб минус 5х квадрат. Енді бұл жерде мына екеуін орнын ауыстыра саламыз, мынаны теспейміз. Сонда 2y куб плюс 5х квадрат деп жаза беруге болады. Орнын ауыстырып 2y куб минус 5х квадрат. Неге мен орнын ауыстырып жаздым? Себебі көп оқушылар мына екеуін орнын шатасқан кезде түсінбей қалуы мүмкін да. Сол үшін бірінші 2y тұр, одан кейін 5х тұр. Сонда бізде а, б формулалары еті бойынша орналастырдық. Енді бұл жерде 2y кубтың жақшаның сыртында квадраты минус 5х квадрат жақшаның сыртында квадрат деп жазамыз. Енді 2-ні жеке квадраттаймыз. 2-ның квадраты бізде 4 болады. Y-дің дәреженің дәрежесі 6 болады. Минус 5-дің квадраты бізде 25 болады. X-дің 4 дәрежесі. Міне осылай шығарылады. Бұл бесіншісі. Енді алтыншысын шығарамыз. Алтыншысы бізде 1,4 азайту 0,7 а куб. 1,4 қосу 0,7 а куб тең. Енді бұл жерде 1,4 жақшаның сыртында квадраты болады, минус 0,7 а куб жақшаның сыртында квадрат.
ашқан сыртында квадрат. Енді 1,4, яғни 14 көбейтсе 196, 1,96 саның квадраты болады. Минус 1,4 көбейтсек 1,96. Себебі 14 көбейтсек 196. 0,7 көбейтсек, яғни 0,49. 0,49 аның 6 дәрежесі болады. Сонымен есептің шығар жолы осындай. Егер есептің шығар жолы түсінікті болса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетсеңіздер болады.